Қазақстанда коронавирустың таралуына байланысты әзір карантиндік шектеулер енгізілмейді. Бұл туралы үкімет қабырғасында денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Бірақ мамандар адамдар көп шоғырланатын сауда үйлері, әуежайлар мен вокзалдар секілді орындарда бетперде киюге кеңес беріп отыр. Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында вирус жұқтырғандардың тек 5% шетелден келгендер. Сондықтан әзір шекарадан кіретіндерге ПТР-тест тапсыру міндеттелген жоқ. Ведомство басшысы қазір елде ұжымдық иммунитет қалыптасты деп отыр. Жағдай күнделікті бақылауда. Еске сала кетейік, вирус жұқтыру бойынша кеше Алматы қаласы сары аймаққа өтті. Қазақстан жасыл аймақта. Өткен тәулікте елімізде 187 адам вирус жұқтырды. Оның 112-сі Алматы қаласында, 37-сі Елордада тіркелген. Құрған адамдардың 80% ол вакцинация алмаған, немесе вакцинация ревакцинациядан уақыты өтіп кеткен. Аурулардың көпшілігі өте жеңіл түрінде ауырып жатыр. Бүгінгі таңда бүкіл республика бойынша 220 пациент аурухана жатыр. Соның 11-і жағдайы қатаң деп есептелген, бірақ енді айтып кететін өкпе жетілдіру аппаратында жатқан пациенттер жоқ.